Эбола вирусын жұқтырған әрбір 5-ші адам кішкентай бала болып шықты. Жасы 5-ке толмаған бөбектердің 80% көз жұмады екен. Бұл ауруға шалдыққан 5 баланың 4-еуі қыршынынан қиылады деген сөз. Бір жасқа да толмаған балалардың арасында өлім-жітім дерегі 95%-ді құрайды. Бұл деректер ЮНИСЕФ ұйымының ресми сайтында келтіріліпті. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының соңғы мәліметтері бойынша Эбола дертінен көз жұмғандардың қатары 10 000-нан асыпты. Ал 24 350 адам кеселдің қанды тырнағына ілігіпті. Бұл туралы Біріккен ұлттар ұйымының ресми өкілінің орынбасары Фархан Хак мәлімдеді. Балалар қоры мен серіктес ұйымдар аталған елдердегі балаларды егу жұмыстарын жалғастыруда. Мыңдаған бала қызылша секілді ауыр науқасқа қарсы егілді. Яғни алғашқы дәрігерлік көмекті күшейткенде ғана Эбола дертінің жұғу қаупін азайтуға болады. Хак сейсенбі күні ұйымдастырылған брифингте осылай баяндады. Соңғы кездері аурудың тіркелу дерегі айтарлықтай қысқарған. Осыған қарап, індеттің таралу қарқыны бәсеңдегенін айтуға болады. Алайда осы аптада Гвинеяда тағы 21 адам безгекті жұқтырған анықталды. Олардың ішінде жергілікті госпитальдің 3 дәрігері де бар екен. Бұйырған кетпейді. Литвадағы зейнеткерлердің басым көбісіне 2010-2011 жылдары болған экономикалық дағдарыс кезінде өздеріне төленбей қалған зейнетақылары үшін өтемақы төленді. Ел үкіметінің бұл бастамасы туралы литвалық VMU сайты жазыпты. Зейнетақыны банктегі есепшот арқылы алатын азаматтардың ақшасы бүгінде толықтай аударылды. Олар елдегі зейнеткерлердің 3/2 бөлігін құрайды. Зейнетақысын үйінен алатындарға өтемақы төлене бастады. Бұл үстемақы зейнетақымен бірге 26 наурызға дейін берілетін болады. Осылайша 50 000-ға тарта азамат шала байып қалды. Бұл айда небәрі 17 миллион евро төленбек. Бұл ақша биыл маусым, қыркүйек және желтоқсан айларына бөлініп отыр. Қалған қаражат 2016 жылы біртіндеп төленеді. Қаражат 2014 жылдың 22 мамырында өз күшіне енген өтемақы туралы заңға сәйкес төленіп жатыр. 2008 жылғы күйзеліспен күрес жүргізген Литва зейнетақылар мен түрлі жәрдемақыларды азайтып, тіпті жеңілдіктерді жойып, салықтарды көбейткен еді. Мақала авторы бұл ел еуроодақтағы дағдарыспен осылай күрескен жалғыз мемлекет екенін атап өтуді ұмытпапты. Сейсенбіде мұнайдың әлемдік бағасы қайта құлдырады. Рейтердің хабарлауынша, фьючерстік келісімдер жүргізетін лондондық құрлықаралық биржадағы келісім шарттардың құны $53-ға дейін төмендеген. Яғни Брент маркалы мұнайдың әрбір баррелі 22 центке арзандапты. Саудасы қызған Нью-Йорктегі тауар биржасында техастық VTI маркалы мұнайдың әр баррелі жеткізу құнын қосқанның өзінде 17 центке төмендеген. Осылайша $43.71-ті құрады. Ақштағы фьючерстер соңғы 6 жылдың көлемінде болмаған төмен деңгейді көрсетіп отыр. Атлантиканың екі жағынан жасалған қысымның кесірінен нарыққа жеткізушілер арасында алыпсатарлық деректері орын алды. Енді инвесторларды мұнайға деген жаһандық сұраныстың көптігі алаңдатып отыр. Бұған қоса қара алтынды өндіру қарқынының бәсеңдеуі де жығылғанға жұдырық болды, деп жазады Рейтер. Сарапшылар Ливиядағы өндіріс көлемінің артатынын болжап отыр. Сонымен қатар Иранның ядролық бағдарламасын реттеу мәселесі оңды шешіліп, энергетикалық санкциялар алынып тасталған жағдайда әлемдегі мұнай саудасы қайта жанданатын түрі бар. Франкфуртте Еуропалық орталық банктің жаңа кеңсесінің ашылуы банк саясатына наразы топтардың қарсылығын білдіруіне түрткі болды, деп хабарлайды Евроньюс. Блок АПИ қозғалысы ұйымдастырған акцияның соңы тәртіпсіздіктерге жалғасты. Тіпті жиылғандар полициямен жағаласып, 94 тәртіп сақшысы мен жүздеген адам жараланды. Сондай ақ тағы 550 демонстрант уақытша қамауға алынды. Қарсылық шарасына қатысқандардың бірі өзінің көшеге не себепті шыққанын былай түсіндірді. Менің ойымша, Еуропалық орталық банк ғимараты қаржылық реттегіштің және капитализмнің символы іспеттес. Сондықтан әртүрлі елдерден келген азаматтардың бір кісідей жұмылып, осы саясатқа қарсы шығуы өте маңызды нәрсе, деп хабарлайды. Полиция дерегінше, түсауа 17 000-нан астам адам шаһардың орталық көшелеріне жиылыпты. Ұйымдастырушылар манифестанттардың саны 20 000 адамнан асқанын мәлімдеп отыр. Еуропалық орталық банктің жаңа ғимараты Франкфурттың Остенд ауданында орналасқан. Имараттың құрылысы үшін 1 миллиард 300 миллион евро жұмсалған көрінеді.